Армысыздар, Қосылай жобасының көрермендері, сіздермен Қос Ньюс арнасы. Әдеттегідей Қосақ жобасының кезекті шығарылымын талқылайтын боламыз. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн жақындар, бүгін күндеріңізге сәттілік. Кеше біз айтқан болатынбыз, жаңа қатысушы келеді деп. Яғни ол ұл ма, қыз ба, осы жайында жаза кетсеңіздер, және де 14:30-да Евразия каналында Қосылайық бағдарламасын қосуды ұмытып кетпеңіздер. Кешегі шығарылым сұмдық шығарылым болды. Не болды дейсіздер ғой? Сержан мен Ақеркенің қарым-қатынасы тағы да қиындықтарға тап болды. Екеуінің арасында түсініспеушіліктер көбейіп жатқан көрінеді. Ақерке, сіз енді Сержанмен татуластыңыз ба? Әлі сөйлесесіз, иә? Бірақ енді той болады шығар деп ойлаймын енді. Сіз болашақта Сержанның тегіне ауысасыз ба? Мен өзім атанымын. Мен ауыспаймын. Не мойныңыздан олай ұстап отырсыз, басқа адамның қолы сияқты? Андай, неде мойнымның жері ісіп кеткен, тамағым ауырды. Бірақ ол нәрсені мен дұрыс болса дұрыс шығар біреулер үшін, бірақ мен ол нәрсе балаларым и так күйеуімнің тегінде болады ғой, мен ауыспаймын. Өзіңіз ауыспайсыз? Өзім әкем бар, атамның аты бар, олар мен үшін маңызды. Солай. Көңіл-күйіңіз қалай? Ақерке Сержандікі қандай? Жараспайды ғой? Сержандікі қандай? Сержан Серікұлы ғой негізі. Бірақ фамилиясын білмейді екен. Фамилиясын білмейді екенсіз. Сұраймыз қазір. Қазбек деген шіркін деген ғой. Біздің Сержан мырзамыз өзінің көптеген қыздарын әлі де ұмыта алмай жүрген сияқты ма қалай? Сондай бір ренішін білдірді Ақерке. Эфирге дейінгі сурет. Бірақ Сержан бұл Ақеркенің ренішіне сен өте қатты еркелеп кеткенсің деген сияқты өзінің пікірін айтты. Бұл дұрыс па, бұрыс па? Неге Сержан бұл арақатынасты созып жүр деген сұрақ пайда болды. Екеуісі сияқты аяқты десем. Сіз Жарайды, мен лишниймін. Сіз үшінші адамсыз. Лишниймін. Асалайын десем. Тығылып, Бекет пен Айнұр. Білмеймін. Інім дейді енді. Інісінің мүмкін жағдайын ойлап алып келді ме әлде білмеймін. Бекет қой? Бекет алып келді ме? Байқап қоған айтам да. Солай тәртіпсіздер. Сержан таныстықты көпке созбай үйленуге ұсыныс жасай ма деген секілді біздің ойымыз болып еді, бірақ Сержанның әлі де ондай ойы жоқ сияқты. Сондықтан бұл Сержан үшін белгілі бір жай отырып кететін сезон ба деп ойлап қалдық. Не болатынын кім білген, біле жатармыз, көре жатармыз. Сіздер не ойлайсыздар, пікірлеріңізді жаза кетіңіз. Мариям, қалайсыз? Көңіл-күйіңіз қалай? Өте керемет. Кеше кездесу болды ма? Кеше кездесу болмады. Неге болмады? Ол неге байланысты? Денсаулығына байланысты. Ұйықтамағанға өшім, содан бүгін кездесеміз бұйырса. Бүгін кездесесіздер. Менде бүгін мынандай сұрақ. Болашақта, күйеуіңіздің тегіне ауысу ойда жоқ па? Жалпы оған қалай қарайсыз? Оған жаман қараймын. Мен атамды сатып кеткім келмейді. Атаңызды сатқыңыз келмейді. Менің отбасымда оған қарсы. Менің отбасымда ешкім олай әйелдерін ауыстырмаған. Ауыстыртпайды. Сіздің толық аты жөнім ба? Иә. Құлжабаева Мариям Зәуір. Неге бірақ Умарико? Просто кезінде 9-шы класста болған, оны өзім придумывать етіп шығарып алғамда, и содан солай қалып қалды до конца. Мен тегіңізге байланысты ма деп ойлаппын. Мен бүркітпін деп өзін бүркітке теңеген Тимур жобада қыздармен ұрысып, одан қалса жобадағы жігіттермен жаға жыртысуға дейін барып қалды. Баршаларыңызға қайырлы күн. Күндеріңізге тек сәттілік. Бүгін мені Әлмірхан бояп отыр көріш. Сол Қосылайыққа кеп бойынып болып кеттік. Айтады ғой, ауру қалса да әдет қалмайды. Бұл әйет мынау фарту боянып отыр. Саида красиво. Саида, не обязательно красиво. Главное, чтобы она красиво. Я? Я же не для красоты. Чтобы соблюдать вот эти нормы эфира.
Тимурдың келген үміткері барлығымызды таңғалдырды, себебі ол Тимурды емес, Мансұрды таңдағысы келген екен. Бірақ бұл үміткерге біздің Әли қатысушымыз Әли өзінің ұсынысын білдірді. Әли, сіздің көңіл күйіңіз қалай? Сіздерде текке ауысу деген бар ма, тегіне ауысу деп? Болашақта келіншегіңіз сіздің тегіңізге ауыса ма? Өз еркі ғой, ауысса да ауысқысы келсе ауыстырамыз, ал ондай бар негізі ауысу. Бар ма? Енді ауыстырмаймын десе де, Оған қалай қарайсыз? жақсы қараймын. Жақсы қарай. Ұнай ма сізге? Өз еркі ғой енді. Өз еркі, қинамайсыз, солай. Бәрі дұрыс па? Бәрі күшті ма? Ешкім тиісіп жүрген жоқ па сізге? Үміткер ғана жетпей жатыр енді. Үміткер ғана жетпей жатыр. Үміткеріңіз қайтты кеше. Кеше қайтты. Иә, міндетті түрде Әлиге үміткер болып келіңіздер, қыздар. Иә. Көресіздер қандай, иә, романтик жігіт керек болса сіздерге келіңіздер, Әлиді таңдаңыздар. Ал эфирге назар аударыңыздар. Сөйтіп шығып кеткен үміткеріміз 5 минуттан кейін қайтадан кіріп, қатысушы Әлиге өзінің мүмкіндік беретінін жеткізді. Сол екі ортада біздің жігіттеріміз ұрысып үлгерді. Тимур мен Мансұр, Мансұр мен Нұрдәулет, Нұрдәулет пен Тимур, одан Сатдәулет, 4 жігітіміз бір-біріне сөз бермей, бір-бірімен ұрысып, керісіп, әрең дегенде басып алдық. Кетіп қалғанда дұрыс емес. Нұрдәулет, қалайсыз? Краш Ханзада. Сіздің болашақта келіншегіңіз сіздің тегіңізге ауыса ма, жоқ әлде өзінің тегінде қала ма? Қалай ойлайсыз жалпы осы нәрсеге? Негізі өзінің тегінде қала берген дұрыс. Деп? Ол енді қорқыныштан, мұндайдан емес. Бірақ та желательно енді өзінің тегінде қалған дұрыс деп ойлаймын мен. Мысалы мен қарындастарым да бүйтіп тұрмысқа шығып жатса, әпкелерім тұрмысқа шығып жатса, сол жаққа ауысып кететін болса, маған неприятно болады. Иә, Айгүл өзінің тегінде қалсын дейді. Сол екі ортада Мансұр мен Зарина ұрысып үлгерді. Зарина эфирден шығып кетті. Бір нәрсе болып қала ма деп қорқып едік, бірақ еш нәрсе болған жоқ. Сатдәулет пен Зарина бір-бірімен танысығын бастаған еді. Бірақ бұл танысық өте тез өріп келе жатқан сияқты, себебі екеулерінің инстаграмға салған посттарын, стористарын көретін болсақ, екеуінің бір-біріне деген сезімдері өте жақсы, өте шынайы сияқты. Бұл екеуінен қандай жұп болады, қандай нәтиже шығатынын болашақта көре жатармыз. Сатдәулет, қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Сатдәулет, бүгін менде мынандай бір сұрақ жауап болып жатыр да. Сіздің болашақта келіншегіңіз сіздің тегіңізге өте ме? Өтесің бе? 30 секунд қалды, 30 секунд. Өтесіз. Келіншегі ғой дейді. Өзі таңдау, шешім өзі жасайды. Жалпы ол нәрсеге қалай қарайсыз? Мен қинамаймын. Өзі біледі. Өзі біледі. Қалам десе қалады, өтем десе өтеді. Бірақ өтсе, өтсе сізге негізі күштірек ұнайды. Сіз дұрыс емес деп есептейсіз. одан да қала беретін ол. Сонымен біздің Қосылайық жобасының шығарылымы осындай оқиғаларға толы болды. Және де Қосылайық жобасының қатысушыларының қай қатысушылар туралы білгіңіз келеді, қай қатысушылар туралы видео түсірейін. Егер білгіңіз келсе, астыға комментарийге қалдырып кетіңіз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.